Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның үшінші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты Қазақстан халқына жолдауында. Жекеменшік капитал тарту үшін мемлекет жекеменшік серіктестіктің ықтимал барлық түрімен нысанын пайдалануы қажет. Олар мемлекеттік мүлікті сенімді басқару, қызмет көрсету келісім шарттары, тағы басқалар. Бұл ретте келісімнің барлық рәсімдерін әсіресе шағын жобаларға қатысты рәсімдерді мейлінше жеңілдету және жеделдету қажет. Мемлекет жекеменшік серіктестігі инфрақұрылымды. Соның ішінде әлеуметтік инфрақұрылымды дамытудың негізгі тетігін айналуы тиіс деген болатын. Шығыс Қазақстандағы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аймақтың экономикасына инвестиция тартудың сәтті және маңызды тетігін айналды. Алғашқы мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің аймақтық орталығы еліміздің дәл осы шығысында ашылған. Қазіргі уақытта экономиканың әртүрлі салаларындағы 182 жоба бойынша 36,2 миллиард теңгеге келісімшар жасалды. Тағы 39 жобаға 145,5 миллиард теңгеге жуық қаражат құйылмақ. Бүгінгі таңда Шығыс Қазақстан облысының инвестициялық қоржынында 181,2 миллиард теңгеге 221 мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобасы мен концессиялары бар. Облыста 108 жекеменшік балабақша ұзақ мерзімді мемлекеттік тапсырысты орналастырылуымен және сенімгерлік басқаруға берумен мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігі негізінде жұмыс істейді. Мемлекеттік қолдаудың бұл шаралары құрылыс жұмыстарына 3,8 миллиард теңгеге үнемдеуге және мектепке дейінгі мекемелерде қосымша 1,2 мың балаға орын ашуға мүмкіндік берді. Ең бастысы, осының арқасында тағы бір маңызды мәселе өз шешімін тапты. Ол балабақшадағы орын жетіспеушілігі. Бүгінде мектепке дейінгі мекемелерде ешқандай кезек жоқ. Медициналық қызметтердің сапасын жақсарту және олардың халыққа қолжетімді болуын қамтамасыз ету мақсатында биылғы жылдың соңына дейін денсаулық сақтау саласында 4 келісім шарт жасасу жоспарланып отыр. Бұл Өскемендегі 300 төсек орындық көпсалалы аурухананың құрылысы және жөндеу мен жаңа құрылғылармен жабдықтауды қажет ететін жұмыс деп тұрған 3 аурухананы сенімгерлікпен басқаруға беру. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік бойынша көптеген жобалар жүзеге асырылса да, облыс әкімі Даниал Ахметов келесі жылы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында фото және бейне тіркеу жүйелерін, Сергек, Семей және Өскемен қалаларында электронды билеттеуді, аймақтағы тағы бір студенттік жатақхананың құрылысын бастауды, қалалар мен аудандардағы мектеп асханаларын модернизациялауды жалғастыруды тапсырды. Я думаю, что для многих, если смотреть примеры... Қаржыландыру жағынан көлемі 5-8 миллион теңгені құрайтын шағын бизнесті алып қарайтын болсақ, бұл да мемлекеттің айтарлықтай көмек екендігін атап өтуі керек. Оның үстіне үкімет қазір құжаттарды рәсімдеу, тіркеу процедураларын бірқатар жеңілдетті. Барлығы бір терезе принцип арқылы жүзеге асады. Менің ойымша, Қазақстан бұл бағытта көптеген әлемдік елдермен шағын және орта бизнесті дамыту бағытында берілетін мемлекеттік жеңілдіктер жөнінен бәсекелестікке оп-оңай түсе алады. Для развития малого и среднего бизнеса. Я считаю, что это очень полезно будет. Менің ойымша, бұл әлеуметтік салаға және кәсіпкерлік өкілі мен үшін де өте пайдалы тәжірибе болмақ. Қаламызда әлеуметтік нысандарды инвестициялау жөнінен жағымды атмосфера қалыптасып отыр. Облыс орталығында индустриалды аумақтарды дамыту бағытында да жағымды жаңалықтар көп. Іске асыратын идеялар мен жоспарлар жетерлік. Біздің тарапымыздан өңіріміздің дамуына барынша үлес қосу алдағы келелі мақсаттардың басым бағыттарының бірі деп сеніммен айтуға болады. Вкладываться в развитие нашего региона. Іске асырылып жатқан сәтті жобалар мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің жарқын болашағын көрсетті. Бұл мемлекет үшін де, бизнес үшін де ары қарай дамуға үлкен серпіліс беруде. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік жобалары маңызды әлеуметтік міндеттерді орындау үшін отандық қана емес, сонымен бірге шетелдік компаниялардың да инвестицияларын тартуға мүмкіндік тудыруда.